Рустем Шариев бірнеше жыл бұрын жұмыста екі аяғы мен саусақтарынан айрылған. 2017 жылы бірінші топтағы мүгедекті қалады. 41 жастағы ер азамат өмірден үмітін өзген жоқ. Төрт қабырғаға қамылмайын деп жасанды аяқ пен мүгедек арбасын жасауға кіреседі. Өмірге деген талпынысының арқасында ойы жүзеге асып, қазір өзі жасап алған жабдықтардың көмегімен көшеде серуендейді, дүкенге барады. Сапоги вставил эти шланг такой. Жасанды аяқ жасау үшін кәнімгі шлангты кесіп, оны резенке етіктің ішіне кіргіздім. Кейін аяғыма киіп, оны қалыңдау жіппен байладым. Өз аяғымдай бірден жүріп кеттім. Мемлекеттен протез алу үшін ұзақ уақыт бойы медициналық тексерістен өту керек. Сондықтан уақытымды босқа өткізбей, өзім ақ жасауды шештім. Жасанды протездің көмегімен Рустем Шариев үшінші қабаттан өзі түседі, кейін баспалдықпен өзі көтеріледі. Ал көшеде жүргенде ыңғайлы болу үшін осындай хендбай құрастырған. Оның баламасын YouTube-тан көріп алған екен. Бұндай дүние Қазақстанда жасалмайды, тек басқа елден тапсырыс беріп алдырту қажет. Оған қаражатым жоқ, дейді петропавлдық. Сондықтан өзі жасауды ұйғарған. Дизайны да қарапайым. Велосипедтің бөліктері мүгедек арбасына ендірілген. Тек педальді қолмен айналдырып отыру қажет. Могу большие расстояния делать. Бұнымен біраз жерге жүре алам. Тіпті 40-60 шақырымға дейін бара алам. Дүкенге кіргенде қиындық туындамайды. Автобусқа кіргенде адамдар демеп жібереді. Осындай хендбайктың спортта да көмегі көп. Өзім әрдайым қозғалыста болғанды ұнатам. Ер азамат осындай хендбайктарды өзіндей батыл жандарға да жасап беруді армандайды. Ерекше арба жасайтын цех ашқысы келеді. Тіпті стартаптар байқауына қатысуға өтінім беріп қойған екен. Самал Жүнісова, Азамат Баймұқан, МТРК.